қазақ тілінде сөз бар. Жүзден жүйрік, мыңнан тұлпар. Бізден жүйрік шығып қолғанша, олардан тұлпар шығады. Санын. Бұл енді осы халықтың бір айтқан сөзі есіме оралып келеді. Адамды үшке бөледі. Дедер. Алдын ойлап, алдын шешетін адам. Артынан ойлап, артынан шешетін адам. Түк ойлап, түк шешпейтін адам үшке бөледі. Ал осын Әл-Фараби деді. Біздің Әл-Фараби бұғанымыз білейді. Алдын ойлап, алдын шешетін бұл адам дейді. Артынан ойлап, артынан шешетін бұл құл дейді. Түк ойлап, түк шешпейтінде хайуан дейді. Алдын ойлап, алдын шешетін жаңағы адам санаулыған екен. Мен әрине бұл жағынан көптеген кемістіктер жасап өткізген шығармын, бірақ өзім қолыма жинақталған, ойыма жинақталған бірнеше ғана адамды бүтін 20-шы ғасырда бізде қазақта 5-6 бар еді. Ең аяғы Сәтбай. Сәтбай секілді бір ғылым иесі бізге содан кейін келмейді ол есі. Осы секілді адамдар өте сирек. Бір нәрсені ескеріңдер, мынау отырған азаматтар, ана мұғалімдер. Балаларға жеткізу керек мынаны. Америка халқы, Американың мемлекеті осы бізді ат шаптырып бұрын кетіп тұр ғой. Жарым ғасыр бұрын озып кетіп тұр. Мұнда бір себеп бар. Ол себеп Американың мемлекеттері осы кейінгі жылдың ішінде ылғи әгі бірінші дәрежеде жаңағы алдын ойлап алдын шешетін адамды жинаған. Сол жинау ол кім болмасын? Иә, кім болмасын? Қазақ па, ол Қытай па, ол орыстарда шаруасы жоқ. Бүтін әлемнен жинап тұр. Шақырып барып тұр, қонаққа шақырып барып тұр, мұғалімдікке шақырып барып тұр, лекцияға шақырып барып тұр, тіпті ұдап кетті көп. Жастайын балаларын ұдап. Осы ұрдалдың, бастарды бір жерге топталдың несінен Америка бізден озып кетті. Көп жақтан озып кетті. Осы әдісті мына 1948-45-жылдан бері қарай басқа мемлекеттерде қолдана бастады. Орыста қолдана бастады. Японияда сол. 45-жылдан бері қарай. Осы әдісті біз неге елемейміз, мұғалімдер? Біз неге осы өзіміздің балаларды ішінен әгінде кереметтерді, дарындарды, дарынды балалар деген. Дарынды қазақша. Сол дарынды балаларды неге біз қорғамаймыз? Мен осы жерге 1961 жылы келдім Қытайдан. Өзім білетінде бірнеше баланы орыстар алып кетті. Біреу-екеуінен мүлде адрес жоқ. Ылым-жылым жоғалып кетті. Өліп қалды ма? Әлі бар ма? Ол белгісіз. Талдықорғаннан біреуді алып кетіп еді. Ол қазір неде тұр? Новосибирскте тұр. Физик. Қазір орыстың атақты физигі. Фамилиясы да, аты да орыс. Бала шағасы да орыс. Балабат та орыс. Сіздің балаңыз? Бірақ қазақ. Қазақ. Осы секілді біз үлкен шығынға ұшырап жатырмыз. Біз өзіміздің асыл дүниемізден айырылып қалып жатырмыз. Дарақтар шауып жүрміз. Мына дарынды балалар дейтін мектебі бар, 100-200-ден апарып қалып отырған. Ақшасы бар адамдардың балаларын бар сөз жүрді. Бәрінің ақша алу үшін. Дарынды балалардың саны аз. Мен айтып отырмын ғой, бір 20-шы ғасырдың әсінде біздің көзімізге көрінгені бір 5-6 ғана екен. Мүмкін 10-15 шығар. Ал бірақ біз соның артына түсіп, осы бір ғылымды игеретін, осы ғылымды қолынан ұстап отырған, осы ғылымның артына түскен, осы адамдардың артына түсіп, осыны тәрбие алған, етіп жүрген адамдар бізде жоқ, қазір көзге көрінбейді айналай. Осыны ойланыңдаршы. Былтыр түнгі сағат 10-да маған біреу телефон берді. Мен жолы қалдым. Жәке деді. Әбі сіз іздеп жүрген бала дүниеге келді деді.
Ой, қайда күн? Алматы деген. Қандай ерекшелік бар? Бір жасында хат танытты. Екі жасында шахмат ойнатты. Аты кім? Пәлен. Адресін білесің бе? Жоқ, білмеймін. Телевизордан көрсетті. Дей, содан кейін ойланып қалдында таңертең ерте кімге телефон соқты. Талғат Мамашевқа. Алло. Министр. Білесіңдер ол? Да. Назарбаевтың орынбасары ғой. Да. Мен бір шаруам бар еді, барайын ба, қабылдайсың ба деп едім. Ол келіңіз, келіңіз деді. Бардым. Содан кейін мына осы дарынды балалар жөніндегі өзімнің азнаулық немді айттым да, айналайын осындай бір бала келген екен, бізде адресі жоқ, аты жөнінде жоқ, сен осының артында шығып тапшы. Мынандай адамды біз ұрдатып аламыз, тағы бірі ұрдатпай деді, сен иелік қыл деді. Ол жымың етіп күліп отырды. Өзің иелік қылмасаң президенттік жиын хабарлар, айырылып қаламыз деді, алтыннан айырылып қаламыз. Деп едім, жымың етіп күліп отырды. Ол мені алжып қалған екен. Басқа ешқандай не жоқ. Алжып қалған. Сол күйінше менің хабарсыз кетті. Мен оны Талғатқа өкпелеп айтып отырған жоқ. Талғат ол туралы бұны ойланып көрген. Ей, налай жігіттер, сендер мына қолымызда табиғат беріп тұрған кереметтерді, құдіретті адамды, дарын адамды, тәңірдің құдіретін беріп тұрған. Осыған бір көңіл аударып, бір ғылымды, бір қалай екен өзімді білмеймін, осыны іздей тұрған бір жолды жасаса қайтеді. Әңгімелесіп отыр. Бүйтсек болады, бүйтсек болады. Менің қолымда буддизмнің осындай адамдарды іздейтұғын дүниесі бар менің қолымда. Мен 1946 жылдан бастап осының артынан түстім, бірақ қолымнан ештеңе келмейді. Алып айтатын болсам.